жүрегіндегі екіжүзділік мұнафықтықтан азат етілгісі келсе, әлбетте 40 күн, бұл кемінде 40 күн 5 уақыт намазға келсін. Имамның алғашқы Аллаху акбар тәкбіріне жетіп келіп отырсын. Мұнафықтықтың ауырлығын білесіз ба? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады. Өзінің сыр сақтаушы деген сахаба атанған жан досының бірі Хузайфа ибнул Яманға жанына келіп, бүкіл Мадинадағы мұнафықтарды айтып кеткен екен. Осылардың бәрі мұнафық деп. Соны сыр сақтап қалады ол кісі. Сонда жұрттың бәрі сол кісіден сұрап жүреді екен сахабалар. Сұрағанда маған анау адам қандай екенін айтып берші демейді. Бәлки мысалы Әзіреті Омар сияқты сахабалар келіп, ей Хузайфа, мен сенен өтінемін. Айтшы маған, мен мұнафықтардың қатарында жоқпын ба дейді екен. Ойласаңыз, жұртта шаруасы жоқ. Адам бірінші өзінің айыбын көрген адам өзгенің айыбын шұқымайды дейді. Өзінің айыбын көре білген адам өзгенің айыбын шұқымайды деген сөз қалған осыдан. Сондықтан біздің сәләф салихтарымыз өз-өзін соншалықты төмен санағандығы, мен мұнафықпын ба, мен екі жүзді шығармын деп қорқады екен. Сол мұнафықтықтан азат етілгіңіз келсе, 5 уақыт намазды 40 күн кемінде алғашқы имамның тәкбіріне жетіп келіп оқысаңыз, Алла сізге соны жасады. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.